Наурыз айында іске қосылады, тек қай жылдың наурыз екені белгісіз. Қарағанды қаласындағы қоғамдық көліктердегі электронды төлем жүйесі ақпанның соңында іске жарайды деп көрсетілсе де, әлі күнге кондукторлардың жұмысы жеңілдейтін емес. Сағыша созылған электронды билет турасында тілші тарқатсын. Ақпан айының бас кезінде қала басшысы аппараттық кеңес барысында облыс әкіміне электронды төлемнің іске қосылуы кенді өлкеде ақпан айының соңында толығымен жүзеге асады деп сендірген болатын. Пока население не знает. Әзірге тұрғындар бұл төлемнің қалай жүзеге асыратындығын білмейді. Бізде қалай қолданатындығын білмейміз. Ақпарат мүлдем жүргізілмеген. Ақпараттық хабарламалар таратылуы керек. Ел бұл жобаның жұмыстарымен алдын ала танысуы шарт. Селекторлы жиында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров мәлім еткендей, ақпан айында жүйе іске қосылуы керек болатын. Облыс әкімі өз сөзінде тұрғындармен бірлесе жұмыстар атқарып, электронды төлем жайлы жұртшылыққа хабардар етуді қарамағындағыларға қадап тапсырған. Валидатор бүгін тұр ғой, орнында тұрыпты. Қашан оны жүргізетінін білмейміз енді. Әке орнына қойып қойды. Бізге әлі айтқан жоқ, оны қай кезде нететінін, қолданатынын. Қашан қосатынын біз әлі білмейміз. Қашан қосады, сол кезде біз дайынбыз. Жалпы жақсы болады деп ойлаймын. Ешқандай конкуренттермен жарыс ондай болмайды. Уақыт бойынша, тәртіп бойынша, ереже бойынша жүріп отырамыз. Бүгін наурыз айының 10-шы жұлдызы. Берілген мерзімге сәйкес жүйе толыққанды іске қосылу қажет болған. Десек те, уәде етілген жүйе сағыздай созыла түсуде. Қоғамдық көліктерде ақпараттық насихат жұмыстары байқалмайды. Түсірілім тобын көрген тұрғындар қызығушылықтарын жасырмады. Мына бізге қондырғылар орнатылды. Қаржысыз ақы, жаңағы карточка арқылы валидаторлар бәрі орнатылды. Салонда 5-ке жуық камера бар. Мұнда қаншама адам карточкамен төлем ақысын төлегенін көруге болады. Жүйенің қосылар уақыты айтылғанымен қай жылы іске асатыны құпия болып отыр. Жүргізушілер мен кондукторлар бұл құрылғының қашан толығымен іске асатындығын түсіндіруімден жалыққандықтарын жеткізуде. Біз өз кезегімізде өткен аптадан бастап жүйенің іске қосылуына не кедергі екендігін білмекте болдық. Сұрағымызға жауап та берілмеді. Айдын Тонтайтегі, Рустам Бараев, Наталья Зайц, 5-ші арна.